Karagım ay, sululuğ olsun dey buladikim. Bir başka armansız konadikim. Nurlan Önerbayev'tin orındaumen halıktın jüreğine jetken Karagım ayanın estigende köngülün bosap koya beret. Halık şünde janıңды тебірентер әннің шығу тарихын әр саққа жорушылар бар. Бірі жауапсыз махаббаттың салдары десе, енді бірі басқа түскен ауыр қайғыдан туған ән дейді. Ал шын мәнінде бұл әннің шығу тарихы қандай? Ән авторы Кеңес Дүйсекеев көп балалы отбасында тәрбиеленген. 5 жасында әкесі өмірден өтеді. Ұл балалардың ішінде жалғыз өскен Күлшат әпкесі 19 жасында кенеттен қайтыс болады. Кейін Кеңес Дүйсекеев ер жетіп, өнерге қанат қаққан тұста әпкесінің рухына тағзым жасау ниетімен ән шығаруға бел буады. Аталған әнді жазған кезде елдің бәрі Дүйсекеев қайтадан ғашық болыпты десіпті. Ал негізгі бұл туынды әкенің қызын тұрмысқа беріп жатқан кезде айтатын әні. Егер де әкем мен әпкем тірі болғанда, әпкем өз серігін тауып, өз босағасынан ұзатылып бара жатқанда, әкем ақ батасын беріп, қызына осы әнді айтар еді деген ойда болады. Осылай Қарағым ай әні дүниеге келеді.